Елбасы ағымдағы жылғы 9 қыркүйекте үкіметтің кеңейтілген отырысында бірнеше бағдарлама құжаттарды жылдың соңына дейін дайындау туралы үкіметке тапсырма берген болатын. Өткен аптада мен үкімет мүшелерімен бірге елбасының қабылдауында болып, осы айтылған тапсырма бойынша баяндама жасадық. Барлық 3 бағдарлама бойынша толығымен мағлұмат берілді. Раньше упор делали на временные рабочие места в рамках дорожной карты занятости 2020. Теперь мы переходим только на постоянные рабочие места через обучение. Ну и самое главное, даем возможность, чтобы могли открыть свое собственное дело и через это также открывать новые рабочие места.